Қызылша ауамен тез таралатын вирусты жұқпалы аурулардың бірі. Бүгінде бұл сырқат еліміз бойынша өршіп тұр. Сондықтан да мамандар вируспен күресудің бірден бір жолы екпе егу екенін ескертеді. Көкшетау қалалық балалар емханасында 2000-ға жуық бүлдіршін тіркелген. Оның 200-ден астамының ата-анасы баласына екпе еткізуден бас тартқан. Қызылшаның алғашқы белгісінде дене қызуы көтеріледі. Бірақ ата-ананың көпшілігі мұны тұмаумен шатастырып жатады, дейді мамандар. Өйткені бұл инфекция басталған сәтте 4 күн бойы дене қызуы көтеріліп, содан кейін бөртпе түрінде шығады. Сондықтан ыстығы көтерілген баланы балабақша мен мектепке жібермей, бірден жедел жәрдем шақыру қажет. Айта кетейік, жасы 18-ге толған азаматтар да қызылшаға қарсы екпе салдыра алады. Қызылша ауру оның қазіргі ахуалын ескере отырып, вакцина салынбаған балалар арасында ауру шаңдық жоғары. Сонымен бірге ересектер арасында вирустық жұқпалы ауру тіркелуде. Айта кетсек, бұл аурудан айығу өте қиын жүреді. Сондықтан қазір біз 6 айдан 10 айға дейінгі балаларға екпе жасаудың маңызды екенін ескерткіміз келеді. Бұл тұрғыда ата-аналардың түсіністікпен қарауын сұраймыз. Бұрын бұл процедура бір жасқа толғанда жасалатын. Сондай-ақ 1 мен 6 жастағы бүлдіршіндерге де жоспарлы түрде вакцина салдыруды ұсынамыз. Кез келген ата-ана ұлттық екпе күнтізбесіне сәйкес жоспарлы екпелерді еккізуіне мүмкіндігі қарастырылған. Әр ата-ана үшін ашық диалогқа дайынбыз. Ол вакциналардың қалай сақталатынын, қалай тасымалдайтынын оны өндіруші елді жарамдылық мерзімін білу үшін егу бөлмесіне келіп, жеке таныс алады. Мұның бәрі әр ата-ана үшін қолжетімді. Бұл вакцина 1967 жылдан бері қолданылып келеді. Содан бері құрамы өзгерген жоқ.